Сәлем, достар! Мен сіздерді тағды жаңа видеомен қуантып отырмын. Видеоны бастамас бүрін біздің интернет дүкеніміз бар. Қарап шығыңыздар, интернет дүкенде жаңадан тауарлар қосылып тұрады. Мінекей, тапсырысты тек тауар келгеннен кейін бере аласыздар. Қарап шығасыздар, өте жақсы интернет дүкен, достар, өтініш жазылып қойыңыздар және тапсырыс беріңіздер. Сонымен бастаймыз. Мен мына ВК-ға кіре салысымен жалпы маған түрлі осындай хабарламалар келеді. Мына Алия Абдуллина дейді, твой интим фото могут теперь все смотреть дейді. Ойлап қараңыздаршы, твой менің банағыдай үстімде киім жоқ фотомды барлығы қарай алады дейді. Білмейтін адамдарда ол шок болуы мүмкін. Не дей? Құрсын, кіріп көрейінші, қай жерде твой фото интим могут все смотреть, қай жерде құрсын мен фотом ондай. Мен ондай түспеген сияқтымын ғой дейді де, кіреді бұл, кіргеннен кейін қазір жалғастырамыз. Міне, мен осы жерге немді жазам, телефон номерімді болды, яғни ВК-мды жазам, одан кейін паролімді жазам, бітті, болды. Алия Абдуллинаның мен қармағына түсіп қалам бұл айтқанда. Бұл Алия Абдуллина мен қыз емес деп ойлаймын, яғни бұл фейк тұрған. Жай алдағысы келіп тұр. Мен түсінбеймін, бұлған жазып жүрейін шал жауап берем екен. Әрине жауап бермейтін болар, себебі бұларды түсінуге болады. Мына Алия Абдуллинаға кіргеннен біз қармағына түсіп қаламыз. Бұда енді Алия Абдуллинаға мен бана логин пароль жазды дейік, бүкіл базы болады. Яғни кім қандай номер жазды, қандай пароль түсіп, бәрік базы от, бітті. Сосын сізді Алия Абдуллина шантажируетуі мүмкін, немесе басқаша қармаққа алдауы мүмкін. Мысалы, Алия Абдуллинаға мен түсіп қалдым қармағына, логин паролін білді, Алия Абдуллина шығады, міне сен паролің дұрыс па дейді. Я, мен дұрыс деп таңғалам, басқа біреу солай блом жасайын ба дейді. Я, жасаңшы деп, өтініш осыны жасайсыз ба деймін. Ол жасап береді, базар жоқ, жасайды, бірақ ол менен ақша сұрайды, манағы қанша мен беруге дайын боламын. Ойлап қараңыздаршы, мысалы мен махаббатым жазбай жүр, немесе бір себептермен басқа біреу жазбай жүр, мен білгім келеді бір адамды, соны зол жасағы келіп жүреді, мен шығамын, міне осы адамға ол жасап беруім, бірақ алдап кетуім мүмкін. Яғни түбі алданбайтындар бар, мен сияқтылар алданбайтындар бар, ол Алия Абдуллина түбі мені алдап кетуі мүмкін. Бұл жалпы ең бірінші алдау, бұл интим фото деп отыр ғой, негізіне интим фото деген ол былай тұрсын, ол басқа біреулер осылай алдайды. Сәлем азан, сенің бұрынғы ескі фотоларың мына сайтта не істеп жүр дейді. Мен бірден сенің қолға чуть-чуть қалдым бірлет. Шында мен ескі фотоларым бар интернетте, бірақ мен оны өліп тық қойған, яғни ешкім көрсетпей алдырып қойған, мен қорқып кеттім, біреу менің ескі фотоларымды алып сайтқа салып қойды ма екен деп бірден үрейленіп бастадым да, бірақ түбі қорықтым. Яғни бұл злом сайт, сенбеңіздер, осындай қылмыстан қараңыздаршы, өте нақты бұл фейк сайт деп жасалады. Яғни ВКонтактінің айна сайты, орысша айтқанда зеркало, дәл осындай сайт любой адам жасай алады. Сондықтан тіпті жасамау тырысыңыздар достар, бұны қалай жасайды, не жасайды деген достар, өтініш ондай сұрақ қоймаңыздар. Білемін я, сіздер злом жасаңыздың келеді, бірақ сақ болыңыздар достар. Тағы не айтайын, бұл тек біреу басқалар бұлай алдауы мүмкін, мұнда дейтін бір ақша беріп жатыр, мұнда дейтін мына сайт қызық, кіріп көрші деп. Яғни өте сондай алдайтындары өте көп. Достар, алданбаңыздар. Осындай алдайтындарды бірден пожалуйста етіңіздер. Яғни бұны қай жерге пожалуйста етуге болады, қазір мен көрсетейін. Пожалуйста ету үшін өкінішке орай ВКонтактемен бұны жаппайды, себебі ешқандай заң бұзып отқан жоқ. ВКонтактеге доказательство қиын көрсету бар ғой шынында. Себебі жай ғана черный списке тығып тастаймыз, ондай адамдарды болды. Ал бұлай өкінішке орай бұндай адамдарға бізді алдағысы келетіндерге ондай. Бәріне осы видеоны таратыңыздар достар, қандай да бір сайт болсын, тек vkontakte.com-ға жазыңыздар, басқа сайтқа өз логин мен пароліңізді ешқашан жазбаңыздар, ешқашан. Сосын ВКонтактінің өзінің программасына жазыңыздар. Соның ішінде ВКонтактеге тағы қосымша программа айта аламын, ол Кейт, Мобил, Амферберг, тағы Плеймаркте бар бір екі программа, соған жазуыңызға болады, қалғандарын жазбаңыздар, сақ болыңыздар. Осы екі программаға сенуге болады, Кейт Мобил және Амферберг деген.
ал қалғандарына сақ болыңыздар, сақ болыңыздар достар. Білмейтін жерлерге өз номеріңіз бен пароліңізді, ВК-ңыздың логин мен паролін жазбаңыздар. Достар, біліп жүремінге жазыламыз достар. Осы видеоға барынша лайк басамыз және таратамыз.